Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен өте пайдалы ақпаратпен бөлісемін, яғни OLX желісіне қалай өзіміздің объявлениемізді тегін саламыз, соны көрсететін боламын. Ол үшін өздеріңіздің OLX-тарыңызға кіресіздер, міндетті түрде өз аттарыңыздан кірулеріңіз керексіздер. Міне, главная бөлімі, профиль бөліміне өтесіздер. Осы кезде жоғары жағында редактировать деген батырма бар, соны басасыздар. Міндетті түрде имя деген жерде, қараңыздар, имя деген жерде өздеріңіздің аттарыңыз, местоположениелеріңіз және телефон номерлеріңіз дұрыс жазылып тұру керек. Егер сіздерде дұрыс жазылмаса, или көп адамдардан мына жерде имя деген жерде номер шығып тұрады. Ондай кезде нелеріңіз шықпай қалады, объявление шықпай қалады. Енді объявлениені береміз. Ортада тұрған плюс батырмасы создать дегенді басамыз, добавить фото дегенді басамыз, выбрать фото. Осы жерде галереямыздан фотоны таңдап аламыз, добавить етеміз, таңдап алдық. Так, енді мына жерде заголовок жазамыз, яғни не сатамыз. Бұл жерде мен енді обогревательді қояйын деп жатырмын. Обогреватель деп жазамыз. Так, тағы да жазу керек. Обогреватель сатамын деп қойсаңыздар болады. Я болмаса мына жерге бағасында жазып қойсаңыздар болады заголовокқа. Мысалы 7000 теңге деп жаза салайын. Енді так төмен қарай түсеміз. Мына жерде описание бар, описаниеға міндетті түрде жазуларыңыз керек. Ол өнім, қандай өнім, жаңағы состояниесін жазасыздар. Мысалы мен жазамын, обогреватель өте жақсы істейді. Так, тез жылытады. Так, WhatsApp-қа жазыңыздар деп қойсаңыздар болады, егер звондаған қаламасаңыздар. Так, мына жерде бағасын алып тастай салайын, бағасын басқа жерге жазамыз. Обогреватель сатамын деп жаза салайық, сатамын. Енді так төмен түсеміз. Мына жерде частный или бизнес деп тұр. Бұл жерде частный деп таңдайсыздар. В рассрочку дегенге нет дейсіздер, өйткені рассрочка жоқ, менікі андай не товар. Арзан товар болғасын, рассрочка жоқ деймін. Мына жерде енді так мощность таңдау керек. Мен техника салып жатқаннан кейін бұл жерде мощность сұрап тұр. Бұл жерде мен так 2000 вольт деген таңдаймын. Так, мына жерде электронный деген таңдаймын мен. Жерде так. Мына жерде нет дегенді басасыздар. Мына жерге енді ценасын жазамыз. Цена деп тұр, 8000 теңге деп қоямыз. Астындағы возможно торг дегенді қосып қойсаңыз болады. Бұл жаңағы бағасын келісеміз деген сөз, состояниесі бұл біздікі қолданылған. Мына жерде автопродление қосып қойсаңыздар болады, яғни 30 күн сайын өзі обновление жасап отырады. Так, төмен қарай контактный лица. Мына жерде енді местоположение таңдаймыз. Менде бұл Алматы деп тұр, мен бұл Алматы дегенді өзгерткім деп тұр. Басқа қалаға өзгертемін қазір. Так, мына жерде жоғары жағында тұрған көкті бассаңыздар, қай жерде тұрғандарыңызды шығарып береді. Выбрать деп көрейік. Так, өзгермеді. Енді қайтадан кіремізде, мынаны алып тастаймыз, постке жазамыз. Қай қала деп жазасыздар. Қай қалаға сатқыларыңыз келеді, соны жазасыздар ғой. Так, мен Ақтөбе деп қоямын. Так, микрорайон 11. Қойылды. Электрон почта жазып керек емес, телефон жазылып тұр. Телефонымыз жазылды. Енді бір тексереміз. Фотомыз қойылды, обогреватель жаздық. Так, осылай бір тексеріп аласыздар. Енді астында перед просмотр деген бар, осыны басасыздар. Фотомызды қараймыз. Так, мына жерде екінші фотоны мен алып тастағым келіп тұр. Дұрыс түспеген екен. Добавить больше дегенді басып, мынау екінші фотоны удалить етемін. Сіздер бұл жерде добавить больше дегенді басып, фото сала берсеңіздер болады. Минимум 7-8 фотоға дейін салуға болады. Мына жерде көрдіңіздер ме, мінекей. Сала беруге болады фотоларды. Енді қайтадан тексереміз. Просмотр. Так, обогреватель сатамын, бағасы шығып тұр, описаниесін жаздық.
Аха, осылай бір тексеріп аласыздар. Енді қараңыздар, мына жерде опубликовать деген батырманы басасыздар, астында тұрған. Енді осы жерде мұқият қараңыздар. Мына жерде бізде бағалар шығып тұр, иә. Біз тегін беру үшін мына астында тұрған не рекламировать деген батырманы басасыздар. Объявлениеміз кетті. На главную дегенді басамыз. Енді профилді басасыздар. Осы профил жақтан тексеріп отырамыз, иә. Менде міне ожидаешь деген ішінде жаңағы салған рекламамыз тұр. Ол жаңағы ожиданиеде тұрады да, содан кейін барып біраз уақыттан кейін активный болып шығады. Мына жерде мен активный болып тұрған рекламам бұл басқа қала деп салынып кеткен. Бұны да мен тегін салдым. 6 адам көрген, 1 адам звондаған деп тұр. Болды, осылай өте оңай. Сәлден соң рекламаларыңыз шығады. Тип тегін. Баршаңызға пайдалы болсын. Каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап қойыңыздар. Сіздерге пайдалы видеолармен бөлісіп отырамын.